Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сізбен қалай 4 апельсиннен 9 литр шырын жасауға болатынын айтамын. Бізге керек тағамдар видеоның астында көрсетіп кеттім. 4 апельсинге қайнаған ыстық су құйып, дұрыстап жуып аламыз. Жуып болған соң целлофанға салып, мұздатқышқа 2 сағатқа қойып қоямыз. 2 сағаттан соң апельсиндерді алып, ет тартқыштан өткіземіз. Болған соң үстіне 3 литр су құйып 20 минутқа қоямыз. Су салқын болған жақсы. Жиырма минуттан соң осы апельсинімізді сүзіп аламыз. Сүзіп болған соң үстіне 30 грамм лимон қышқылы мен 700 грамм шекер саламыз. Жақсылап араластырамыз. Осының үстіне болған соң тағы да 6 литр су құямыз да жақсылап араластырамыз. Мінекей, апельсин шырыны дайын болды. Бұл сусынды мұздатқышта ұзақ уақыт сақтауға болады. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Дана. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.